Еліміздегі бас партия Нұр Отан партиясы қолға алған праймериз 2020 апта ішінде нәтижеленді. Ағымдағы айдың 1-нен 4-не дейін дауыс беру жүзеге асқан сайлауға республика бойынша барлығы 10 мыңнан астам кандидат өтініш білдірген. Біздің өңірде кандидаттарды іріктеуге онлайн дауыс беру арқылы 2620 партия мүшесі қатысты. Шаһарымыз бойынша праймеризге өтініш білдірген 54 үміткердің 47-сі өз бақтарын сынады. Едәуір көп дауыс жинау үшін қатысушылар өңіріміздің әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсарту мақсатында атқаратын жұмыстары жөнінде бағдарламаларын ұсынған болатын. Айта кетерлігі, сайлау жабық түрде өткізілгендіктен дауысты тек партия мүшелері ғана бере алды. Сайлау алдындағы іріктеуге белсенді қатысқан азаматтарды партия тарапынан Нұр Отан партиясының Степногорск қалалық аумақтық филиалының төрағасы Еркебұлан Баяхметов, Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы Ермек Маржықпаевтың алғыс хаттарымен марапаттап, қатысушыларға құттықтау сөздерін жеткізді. От имени Акима области вручаем благодарственные письма всем участникам праймериз. Хотим сказать, что действительно это было очень достойное выступление ваше. Жалпы бұндай сайлаудың басты мақсаты партия қатарына мықты, білікті кандидаттарды іріктеу. Алдағы мәжіліс пен барлық деңгейдегі маслихаттар сайлауларына партиялық тізімдерді қалыптастыру үшін бәсекелес күрес негізінде жаңа көшбасшыларды айқында болмақ. Айта өтейік, тәуелсіз Қазақстанның тарихында биыл праймериз алғаш рет болып өтті.